сыртқа 50% экспортталады. Осы ТМД елдері бар, Монголия, Азербайджан, Ирак, Иран деген. Биыл жылдың басында 70 тонна күріш Америкаға, Нью-Йорк қаласына жіберді. Осы компанияның басшысы негізінен егін шаруашылығымен айналысады, и мал шаруашылығында дамытумен айналысып отыр. 7 мың гектар жерге әртүрлі дақылдар егеді, соның ішінде күріші 4,5 мың. Әр региондың табысы әртүрлі болып келеді, қызығушылығы сондықтан солтүстік. Тәулігіне 30 тонна сүтті өңдеп, әртүрлі өнімдер шығарып отыр сүттен. Біз құрметті қасым жомарт кемелұлы, мына жаңбырлатып суаруға әдісімен қазір тұқымда дамытып жатыр. Бір жыл бұл кісілерде ана күріштен басқа қазір мына картоп, басқа да көкөніс өнімдеріне көңіл бөліп жатыр. Суды аз қажет ететін дақылдарға біртіндеп өту жөнінде. Енді амал жоқ қазір. Бірте-бірте көшу керек. Бірақ күрішті біз мүлдем қысқартпаймыз. Және кенде 40 мың ет бар. Күріш зауыттан өндірілген күріш өзіміздің. Шаруашылық қазір ауылы жақсы болу керек. Жақсы дамып жатыр. Қандай ранет қайыр? Гранни Смит деген ауыл. Бүгін егінді аяқтым 81 центнермен аяқтап тұрмыз қазір бүгінгі таңда. Жақсы. 400 адам жұмыс жасайды. Отыр қазір. 400 әртүрлі сүт өнімдерін шығарумен айналысады. Орталықта бірнеше дүкендері бар. Бұрыннан келе жатқан тарихи тенденция қазалы ауылында адам жұмыс жасайды. Бұрыннан жүргізгенсің арасан. Сонымен балық өндіру теңіз қатып тұрды кезінде. Ең басты мәселе алдымызда тұрған бұл халықтың татулығы, халқымыздың татулығы. Сондықтан біз бәріміз тату болсақ, ел үшін, халқымыз үшін, отан үшін бірге жұмыс істесек, бәрі дұрыс болады.